14 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, эфирде жаңа жоба «Отбасы Лайф». Бұл жоба отбасын құратын жастарға қалай жапырағы жайқалған, тамыры теренге жайылған үлкен берекелі отбасыға айналуға болатындығын үйретеді. Үйдегі жанжалдың түрлі мәселеге байланысты ұрыс керістің, тіпті ажырасудың алдын алу жолдарын көрсетеді. Неке ол аманаттың ең үлкені. Ендеше жоба барысында аманатқа қиянат жасамай, бақытты өмір сүрудің жолында көрегенді ақсақалдардың батасын алып, мамандардың ақыл кеңесіне құлақ түріп, жастарды отбасылық өмірге кешенді дайындайтын боламыз. Отбасы Лайф жобасы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жастар мен отбасы институтын кешенді қолдау мемлекет саясаттың басымдылығына айналуы тиіс деген сөзін негізге ала отырып, Түпқараған ауданы әкімдігінің қолдауымен, Түпқараған аудандық сотының ұйымдастыруымен жүзеге асып отырған жоба. Қазақ дәстүрінде жастардың отауласқанға дейінгі аралықта екеуінің таныстығына, кездесіп сөйлесуіне жеңгелер араласқан. Отауласқаннан кейін отбасылық өмірден беймәлім екі жас әрі қарай бақытты өмір сүру үшін қандай қадамға барады, оған көрегенді әжелер бағдар беретін. Бүгінде жастар өздеріне артылған міндетті білмей жатады. Бұған себеп жеңгелер және әжелер институты жоғалғандай. Біз осы әлсіреген тұсты толтырғымыз келеді. Қалай дейсіз ғой, бізде некеге тұруға өтініш берген жұп бар. Өзіңіз білесіз, некеге тұруға өтініш берген күннен бастап, бір ай өткен соң, ресми түрде құжатқа қол қойып, ерлі зайыпты атанасыз. Ал бір ай көлемінде жастар не істейді? Отбасын құруға қандай дайындық жұмыстарын жүргізеді? Алдымен әдет ғұрыптық дайындық. Бұл жерде қазыналы қариялар дәстүрлі отбасылық құндылықтарды сақтау, ерлі зайыптылардың отбасындағы рөлі туралы айтып береді. Содан соң мәдени дайындық, яғни мәдени ошақтарға барып, халқымыздың бай тарихи мәдени мұраларымен танысады. Келесі кезекте дәрігерлік дайындық, отбасылық өмірге психологиялық дайындығын және денсаулығы тұрғысынан әзірлеу. Содан соң заңдық дайындық, отбасын сақтауға бағдарланған құқық қорғау және сот жүйесінің жұмысымен танысу. Профилактикалық дайындық, бала туғанда, жұмыстан босап қалғанда немесе өзге де жағдайларда отбасыны қолдау саласындағы мемлекеттік мекемелермен өзара іс-қимыл. Қатарларымен кеңес дайындығы, оң идеялар мен өз таланты, жұмыс істеу қабілеті мен жеке жауапкершілігінің нәтижесінде табысқа жеткен үздіктермен сырласу. Және де материалдық дайындық, отбасылық бизнес, тұтынушылық сұраныстың қажетті деңгейін қамтамасыз ету шаралары. Жоба осы жеті тұғыр аясында өрбейді. Ал енді біздің жұппен таныс болыңыздар. Қалдығараев Арман 1994 жылы 25 қыркүйекте Форт Шевченко елді мекенінде дүниеге келді. Болашақ жары Нұриева Әсел 1997 жылы 10 наурызда Форт Шевченко елді мекенінде дүниеге келді. Екеуі осыдан 3 жыл бұрын 2018 жылы көшеде танысқан еді. Бірақ ол кездегі таныстық үлкен отбасылық өмірге алып келеді деп екеуі де ойламаған. Таныстығымыз өте қызық болды. Теңіз жағасында таңертең жүгіретін бар еді. Ол да жүгіреді екен. Өзім теңіз жағалауына жақын жерде тұрғандықтан күнде таңертең жүгіруге шығам. Бұл жігітті екінші рет байқайтынмын. Бірақ танысып кетіп, жақын араласып кетемін деп ойламаппын. Бір күні әдеттегідей таңғы жаттығуға шыққанымда алдында жүгіріп бара жатқан қыз құлап қалды. Мен енді как джентльмен барып көмектестім. Аяғын қайырып алыпты, орнынан тұруға көмектесіп, қасында тұрып қалыппыз. Сөйтсем, мен де бірнеше жылдан бері таңғы жаттығуға шығамын, ол да сол бірнеше уақыттан бері таңғы жаттығуға шығады екен. Бірақ бір қызығы, мен оны мұрын мүлде байқамадым. Сол кез есімде. Бұл тағдыр шығар.
Именно сол жігіттің алдына барып, құлақ қалдым. Ол маған көмектесті. Әңгіме айттықта, мен әрі қарай үйге кеттім. Ия, дәл кинодағыдай таныстық. Бірақ екеуінің бұл кездесуден алған әсері екі түрлі. Қыз жай ғана жігітке алғысын білдірді, ал жігіт ұнатқандай болды. Бұл таныстықтан кейін мен оны күнде көретін болдым. Күнде көргенде амандасып, қал жағдайын сұрасып өтетін едім. Бір күні арнайы дайындалып шықтым үйден. Роза сатып алдым. Кездесуде берем ғой деп ойладым. Бір күні жүгіріп жүргенде Роза беріп тұр. Ана Розаның түрін көргенде өзім ұялып қалдым. Қалтасынан шығарып тұр мұжырып. Ұялғаннан алдым. Бірақ менің бір құлақ қалғаным мұндай жағдайға жетеді деп ойлаған жоқпын. Иә, жігітте романтика жағы әлсіреп тұр. Дегенмен шын көңілден. Бастысы берген сыйлықтың құндылығы, қымбат бағалығында емес. Бастысы сезім мен ниетте. Сөйтіп Роза бергеннен кейін кешкі кездесуге шақырдым. Ол келісті. Жаттығудан кейін көп ұзамай үйге барып дайындалдым. Кафеге брон жасадым. Мана берген гүлімнен шыны керек қатты ұқып қалдым. Қызға жеткенше, жетем дегенше ол гүл кішкене солып, бүлініп қалды. Соның өтеу ретінде кешке үлкен әдемі букет берейін дедім. Кешке кездесуге шақырды. Ойланып тұрып қалдымда келістім. Үйге барған соң мың ойландым. Неге келістім, бармай қалсам не болар екен деп. Онда жағымсыз емес сияқты. Келбетті спортқа да жақын. Сосын кездесуге дайындалдым. Кешке барсам, мүлде басқа адамды көрдім. Күнде жүгіріп, өзін қалыптастап жүрген спортсменнен джентльменге ауыса қойды. Ең бастысы таңертең берген гүл сияқты емес, осы жолы үлкен әдемі букет берді. Маған гүлі де, мен үшін дайындалғаны да, мейрамханадағы обстановка да өте қатты ұнады. Ең бастысы сол кештен бастап, өзіне ұнай бастады. Былайша айтқанда, кеш жақсы өтті, әсер қалдыра білгендей болдым. Сосын таныстығымыз одан әрі достыққа, одан әрі махаббатқа ұласа кетті. Екеуі бір-бірін бір көргеннен ұната қоймаса да, алғаш кездескеннің өзінде жігіт үшін бір ұшқынның болғаны анық. Ал осы кездесу олардың болашақ тағдырына ықпал етті. Себебі кездесу нәтижесі екеуінің де бір-біріне көз қарастарын өзгертіп, пікірлерін түзей түсті. Сол кездесуден кейін мен оны жақын тани бастадым. Кездесуге келіскенім үшін еш өкінбеймін. Себебі қазір ондай жігіттер аз. Өте сауатты, жан-жақты. Сол күннен бастап ол менің адамым екенін сездім. Көктемнің құлпырған шағындай, арайлап атқан нұр таңындай, жадырайды жанымда менің балғын бағымдай.
сезімге жүрегім жол ашты. Бүріндей ағаштың алғашқы оянған бұл нәзік сезімім әнмен жалғасты. Махаббат әні жүрекке ұялатты, жерді кесе алмады. Бір күні Әсел бір жігітпен кездескендігін айтты. Ол жігітті өте ақылды, сымбатты екендігін айтты. Тіпті ол жігітті көрген кезде өзінің болашақ жігіті ретінде көрмеді. Мені де таныстырды және өзі айтқандай өте керемет жігіт екен. 3 жылдай сөйлестік. Сол уақыттың ішінде оның жақсы адам екеніне менің көзім толықтай жетті. Себебі ата көрген, әже көрген бойында қазақы тұнық тәрбиесі бар. Оның қасында жүргенде мен өзімді еркін сезінетін едім. Ұнады, жүрегімді жаулап алды. Сөйтіп атанама айттым. Олар да қарсы болмады. Атанама таныстыратын болып шештім. Оларға да ұнады, сосын көп уақыт созбай үйленеміз деп шештік. Қазақстан Республикасы жоғары сотының төрағасы Жақып Асановтың жеті түйін бағдарламасының татуласу сотқа дейін сотта жобасы аясында Маңғыстау облыстық сотының медиация заңын насихаттауды жүзеге асыру тапсырмасымен Түпқараған ауданы әкімдігінің қолдауымен аудандық соттың ұйымдастыруымен Отбасы Лайф жобасы әзірленген болатын. Басты мақсаты отбасы құндылықтарын түсіндіріп, ерлі-зайыптылардың арасында неке бұзуды болдырмау, балаларды толыққанды отбасында тәрбиелеуді дәріптеу болатын. Осы сәтте Түпқараған ауданы сотында қаралып жатырған ажырасу азаматтық істерінде көптеген ой туындады, яғни жоғары соттан шыққан идеяның халықпен қарым-қатынастағы өте қатты маңызды жағдай екендігін ұқтық. Себебі әрбір үшінші отбасы ажырасуға арыз шағым беріп сот таластары туындап жатты. Неке іс қараған судья үшінде, басқа адам үшінде жүрек ауырмай тұрмайтын жағдай. Басты осы бағдарламаның себебі сот процестерінде екі жастың айырылысуы көп. Бұл бұрын көп мән бермейтін жағдай еді, қазіргі жағдайда үлкен мән беруге тура келіп тұр. Себебі кеше үйленіп, бүгін ажырасып жатады. Отау елдерін біз айтып түсіндіріп, уақыт беріп, кейінге қалдырып, бірнеше рет уақыт бергеннің өзінде, бірақ түсініспей жатады бір-бірімен дейтін мәселелер айтты. Сосын біз енді әкімдіктің тарапынан өзіміз қолдадық. Енді осы уақытта біз бірнеше жұмыстар жасалды, өте жақсы шықты деп есептейміз бағдарламаны. Отау құратын жастардың сол анау қыз бен жігіт танысқаннан бастап қалай болу керек, осы бағдарлама соларға үлкен септігін тигізеді деп есептейміз. Біз енді қолымыздан келетін дүние сол отбасылардың ажыраспауын, өздерінің ұрпақтарын арқылай жалғастырып, артында із қалдырса дейтін ой біздердікі. Бұл отбасы деген отанның мәселесі. Яғни біз осы отбасыны отанның бір уығы ретінде түсінуіміз керек. Егер сол отанның бір уығы құлайтын болса, онда біздің бүткіл мемлекетімізге зиян келеді. Яғни біз нақты қадам жасар алдында түсінуіміз керек. Бүгінгі үлкен қадамға, өмірге қадам жасаған уақытта ары қарай ұрпақ жалғастыру, қазақтың дәстүр салтымен ары қарай өмір сүру және өзіміздің ата-анамызды қадірлей білу, дос жаранды қадірлей білу. Бірақ кейбір жастар өкінішке қарай оны әлі толық жете түсіне қойған жоқ. Соның салдарынан бір-біріне деген түсінбеушілік, ерте жас кезден отбасын құру туралы мәселені қарап, арадан жыл немесе екі жыл өтер өтпес өмірге бір бала дүниеге келгеннен кейін ажырасу туралы мәселені қарап. Сондықтан біз осы отбасының құндылығын түсіндіру мақсатымыз, яғни осы жоба аясында әрбір ерлі азамат пен азаматша үлкен өмірге қадам басқанда заңдылығы жөнінде біз бағыт-бағдар беру туралы арнайы тұғыр жасағанбыз. Осы тұғырдың негізінде сат-сатымен өтетін болса, өз кезегінде біз ойлаймыз, кейбір отбасыға бұл өз пайдасын тигізеді. Егер де осы біздің атқарып отқан жобамыз бір отбасыға пайда тигізетін болса, біздің бұл жетістігіміз, жеңісіміз деп санауға толық негіз бар. Жігіт өзіне жар таңдағанда төрт қасиетіне қарау керек. Бірінші,
көргенде көңіліңе ұнайтындай, жүрегіңді шаттандыратындай көркемдігіне қара. Екінші, имандылығына қара. Жақсы әйел күйеуін патшадай құрметтеп, өзі патшаның әйелі болып өмір сүреді. Ал жаман әйел күйеуін құл қылады да, өзі құлдың әйелі болып өмір сүреді. Үшінші, әлеуметтік жағдайына қара. Өйткені қазақта аталы сөз бар. Кедей мен кедей құда болса, арасында дорба жүреді. Бай мен бай құда болса, арасында жорға жүреді. Кедей мен бай құда болса, бір-біріне зорға жүреді. Өз деңгейіндегі адамды қара. Ал төртінші қасиет ол тегіне қара. Елдің бәрі қашып жүрген, қарғысқа ұшыраған әулет болмау керек. Елдің алдында абыройы бар әулет болсын. Ал қыздар күйеу таңдаса екі қасиетіне қарасын. Бірінші, адамгершілік иманы болсын. Өйткені өмірде түрлі жағдай болуы мүмкін. Сол кезде жігіттің иманы мен әділдігі болса, қандай жағдай болса да сені тастап кетпейді. Ал екінші қасиеті жігіттің мінезі жақсы болсын. Ешкімде қызының жылағанын қаламайды. Ал қызды жылатпайтын адам мінезі жақсы адам. Қыздың жыламауы жігіттің мінезінен. Мінекей, үйленуге қадам осылай жасалады. Арман мен Әсел саналы түрде отбасын құрамыз деп шешім қабылдады. Ал біз қазір сол шешімнің куәсі боламыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Саламатсыздар ма? Біз некеге арыз жазуға келіп едік. Иә. Есімдеріңіз кім болады? Арман. Әсел. Әсел, қош келдіңіздер. Мына арызды алып, мына жерге толтыра қойыңыздар. Енді сіздер бұйырса бір айдан кейін келіп, ресми түрде неке куәліктеріңізді аласыздар. Мінекей, құрметті көрермен, біздің жобымыз некеге тұруға өтініш берді. Өздеріңіз білетіндей, өтініш жазғаннан кейін ресми түрде бір айдан кейін құжатқа қол қойып, отбасы атанады. Ал осы бір айдың аралығында біз бұл жұпты хабардың басында айта кеткен жеті тұғыр бойынша отбасылық өмірге дайындаймыз. Ендеше, бізбен бірге болыңыздар.